Көрсетеміз. Ана. Масай. 100 теңгені алдым. Сомма. Давай. Сомма. Вау, кәдімгідей работает. Ух ты. Ай, молодец. Қатты жыртсаң. Дил Ая. Сәлем, достар, сіздермен бірге Дил Ая. Бүгін біз Пиндуодуодан келген заттарды ашатын боламыз. Иә, Аяла? Иә. Қазір ашып көрсетеміз. Дильназ бен Аяланың заказ берген бүгін заттарын бәрін біртіндеп ашып көрсететін боламыз сіздерге. Ағасы ашып бер. Қаншама зат. Давайте, тоқтаңдар, бір-біреулеп түсірейік. Қанда біздің Дильназ бен Аяла дайын тұр. Кім бірінші ашады екен? Сөйлеп бас деп жатыр. Давай, Дильназ, басталды. Распаковка. Не ол? Не ол, Дильназ? Дильназдың несі, мен білем, пижамасы. Ашсы, Дильназ. Құтты болсын. Алёка, сен де аша бер уже, Аяла, сен де аша бер. Аялада не зат екен көрейік. Қатты, қатты. Жыртасың. Вау. Ағасы, сен көмектессің. Мен Аялдан ашатын, жыртсаң ашатын. Кәні? Бұл өзі не берген? Кәні? Вау, качествосы күшті. Дима, қарасай, хб-да. Таза, иә. Керемет, адам андай денесі демалып ұйықтайды ұйықтаған кезде. Кәні, не ол, Алёка? Аяла до конца. Ол Аяла әкел, ол менің затым. Мамаға бер. Мен кухняға арналған, бұны мен кейін видео қылып түсіріп сіздерге көрсететін боламын. Дильназ, әдемі екен. Екеу беріппін ба мен? Мен даже екеу бердім деп ойламадым ғой. Любой ала бер. Қайсысын ашқың келеді? Аша бер, Алёка. Давай. Ойбай. Давай, аш, аш. Қайсысын ашқың келеді, соны аш. Димаш, неге сен Аялаға сәл көмектеседі екенсің? Аяла өзі аша алады. Кәні, Аяла. Ай, молодец. Қатты жыртсаң. Не ол, Аяла? Жаман қызық екен. Вау, бұл да Аяланың пижамасы ғой. Аял, Дильназ, сенікі Короми, иә, аты? Дильназ, Аяланың жаңа қоянның аты қандай? Вау. Аяла, сен аша бер. Алёка, аш, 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 давай. Дильназ, сен пижамаңда Короми ғой. Алёканікінің аты қандай еді? Дильназ, ашып берші. Аяла, мен мына жақтан ашасың ғой, мен мына жақта ғой, мен мынандай ше. Вау, не ол? Кән? Кән, ұстап көрейікші. Вау, сенікі де күшті, иә, тура сол мата екен. Міне, Алёканың. Алёка, сүтін алшы кән. Сүтін көрсетші. Кейін видеоларды киіп. Аяланың пижамасы. Вау, Алёка, алдыңа қойып көрсетші былай. Достарыңа көрсетші, кәні. Ух ты, құтты болсын, күшті. Киіп көрсетеміз, иә, сәлден кейін. Давай, давай, аша бер. Ішінен шығар. Дильназ. Қыздар қатты қуанып жатыр. Иә, Дильназ. Тек қана Куромиді. Вау, Дильназ, сағатын көрсетші маған жақсылап. Кән, комнатасына іліп қоятын боламыз, иә? Кім көрші, Аяла? Күшті. Бұл қазіргі ашып жатқан заттардың барлығын бағасын жазып қоятын боламыз. Өте арзан бағада келеді Қытайдан, және сапасы да керемет. Сапасын да таңдаған кезде жақсылап таңдау керек та. Оның барлығын айтатын боламыз сол видеода. Динас, я просто поддельник. Қой сен, Дина. Аха. Так, ашылған заттарды ан жаққа қоя бер. Әкел ашып. Алёка, мен оны білемші, сыртынан оқыдым. Дильназың ол андай картасы ма сол? Иә? Тоқтаңдар, ашылған мынандай мусорларын былай алайық. Бұл ашылмады. Бұл ашылмады. Дильназ алшы кәні. Дильназ просто понедельник пармен берген. Мына бетке қойыңдар, Дильназ. Дильназ ашшы кәні. Тоже Куроми. Ух ты! Постель ма? Постель, я. Аяла, давай. Ух ты, Диль. Кім берді бұны заказ? Мен. Алёка мен заказ еткен ғой. Аялаға көмектеспейсің ба, Димаш? Дильназда тағы да Куроми. Вау! Ух ты, Дильназ. Бұл айтпақшы менің картам. Папаға бердім. Папаға берем. Кән, Дима, көрсетіп қойсын. Қазір ашамын. Сырты көрін. Кән. Не істейсің бұны, Дильназ? Күшті екен. Алам. Ой, аяла. Не ол, Алёка? Комнатаңа, я, андай кейбір заттарыңды іліп қоятын ілгіш қой кән, жақыннан көрсет. Ашпасаң енді папаң өзі ашсын. Дима? Хорошо. Алёка күшті екен. Дильназ, қазір табамыз. Алёка, мынандай игрушкаң келіпті, қарашы сен. Опа! Сендерші, тек өздерің ашпай кән. Достарға көрсетіңдерші, қандай заттар келді, кән? Кәні? Уа, артынан жабыстырып қояды. Мынаған әртүрлі нәрсе ілгіш. Ух ты! Алёкада Hello Kitty, Дильназда Куроми. Вау, күшті екен. Кән, Дильназ, Куромиін көрсетші. Куромидің барлығын жинап алдың ғой сен. Целая коллекция болды. Ух ты, Алёка. Hello Kitty қандай сүйкімді. Басы шықпай. Осылай сіздер де Пиндуодуоға заказ берсеңіздер болады. Өте арзан, әрі сапалы заттар келеді. Алёканың, вау! Аял, ашшы ішін. Түнде ұйықтаған кезде киетін маска ғой көзге, иә? Ағаңа бер, ашып берсін. Дильназ, сен неге басқасын ашпай қалдың? Оны Аял ашсыншы, Аяланың ковригі ол. Еще та не ашылмады. Мына пакет ашылмады, мына пакетте дәу зат бар екен. Оны только Куроми беріпті ғой. Жоқ, ол Куроми емес, оның атын Дильназ біледі. Мармелоди дей ма? Аяла жақсы көреді. Аяла соны жақсы көреді, еще Hello Kitty'ді. Алёканкін ашып бермедің ба, Дильназ? Димаш? Ашамай отыр. Мама, не ну да. Вау, мен өзім білмеймін даже. О, Алёка, көзіңе тақшы, кән? Кән, мен ұстап көрейінші, Аяла. Вау, Алёка ұйықтаған кезде. Ё-моё. Мәссаған. Алёканың тоже постель келді. Юху! Әкем, мына жақтан ашасың. Ал, кім Аяладан тарт? Маманың ішінде секрет бар сияқты. Давай, ашыңдар, ашыңдар. Ананды. Дильназ, тұра тұр онда, Алеканың постелін көрсетейік. Дильназ вообще күшті сияқты. Не бұл? Не берген? Копилка берді келмеді ғой. А, тоқта, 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 қазір ашпа, ашпа, ашпа онда. Тоқта, Алеканың мен ашып көрсетейінші. Жаным, бүгін осында ұйықтайсың. Вау! А, осыған ұйықтай ма, типа? Я в шоке, Дильназ. Нормально. Е, ма, болды ғой. Болды ғой, Дильназ. Менікі болды. Наклейкаларын жабыстырасың ғой, Дильназ. Е, Дильназ, маған да көрсетші, Дильназ, маған да көрсетші, Дильназ, маған да көрсетші. Наклейкаларын жабыстырамын, міне, Куроми. Тоқта, мына екі жағынан сала ма? Батарейкасы істеді. Отпечаток пальца немене? Зор ғой. Батарейкасын қойып қояқтан да. Қызыл картон. Копилканың бәрі ашылады. Қазір қосамыз. Я разбираться ету керек, короче. Мен ашқым келіп кетті ғой. Сосын не қалды? Бір қап-қара пакет бар. Мынау тұр. На, на, Аяла. Алека, аш. Мына жақта мынау бар. Не білемін? Мынау 2, 3, 4, 5, 6, 7. Әлі бір 6 заттары келе жатыр жолда. Мына наклейкасын жабыстыра беремін. Где-то 10 заттай. Қанша өзім? Бірге жабыстыршы, әдемі қылып. Дильнаны ашыңдаршы, мынада. Қандай ала, не ол? Нәрсе бар екен. Мамка аяла. Мамка аяла. Номерімді өзім істеп аламын ба? Қандай? Кім қойып қояды? Қазір өзім қойып беремін. Әке, бұл менің затым. Ағар, номер, номер. Я қазір қойып беремін. 1, 2, 3, 4. Давайте мен сендерге бір зат ашып берейін. 6, 7, Не? 10. Өзіміз де білмейміз не екен. Давай, давай. Мына жерде жазылып тұр ғой. Играть в домашние игрушки. Игрушка? Қандай игрушка бердік біз? Тоже не помню. Сюрприз? Давай, кәні. Я. Дильназ, это точно сюрприз? Да. Біздің кезінде бұл пылесостан екеу беріп тұрыппыз ше. Қандай пылесостан? Қасака. Жай, жай, жай. Ей, новый зат біздің. Қолын тартып. Вау, мынандай пылесос. Қазір тоқтаңдар, видеоға. Ну-ка, ну-ка. Достарыңа көрсетейік. Батарейка. Вау, үйді осымен тазалайсыңдар енді. Әрқайсысы өзінің комнатасын тазалайды. Давайте, кәні, ашып көре бер, Аяла. Аяла, мына жақта. Жоқ, маған бір бер, либо. Кәні. Мен дәу зат осылай. Давайте соны ашыңдар. Түкке ұқсайды, еміз. Бізде дәу коробка бар еді. Батарейкасымен келіпті. Давай, Аяла, мына басын ашып. Дәу коробка дейсіз ба? Қайда екен? Мам, сол анау ғой. Мына. Думаю, все. А мынау болу керек, дәу коробка. И мынау бірінші ғой бір. Кілем ғой. Кілем? Бұл коврик. Аяла, абайлап ашшы, Аяла. Әкел, өзім ашып беремін. Әке, әке, әке. А, соны ал. Скотчты ал, скотчты. Жабыстырылады. Так, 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 Аяла, давай. Алёка, сен ковригің келді. Ары алшы ана заттарыңды. Добро пожаловать в дом, дейді. Матрас. Ешқандай коробка қалып кетпеді ма, Дильназ? О, Аяла ашты ғана. Кән, Аяла. Әке, давай мен саған өзім көмектесемін. Кән. Ну-ка, ну-ка. Ой. Пылесос. Мынау ма пылесос? Иә, солай. Дима, бұл кәдімгідей істейді мусорда. Пылесос қана шықты ғой. А былай тыға саламын, болды ма? И все, да? Да, наверное. Ана батарейкасын қойшы бәріне. Так, батарейкасын мына жаққа қояды. Охо, мынау не? Мынаны ашайын. А сен мынаны шашып тастайсың. Дима, былай зарядтауға да болады екен мынаны ше. Батарейкасы, короче. Ойбай. Мам, мынаны шашам, содан кейін Содан содан кейін мынаны істейді. Мынаны қараса, мам, мынаны қараса, мынаны шашады да, содан кейін мынаны мен А, соны жинап ала ма? Жоқ. Ама дұрыс жабыстырып беріңізші. Мам, мына мен ақшам ғой. Мына қате. Мына мен ақшам ғой. Мына қате болып қалды. Мынау ғана. Мадина, сен. Мен ақша салам. Ақша салам. Тоқта, Алёка. Олай емес, мен салам. Оған да батарейкасын салу керек қазір. Оған салшы. Е, мына ашу қиын ғой. Міне. Күшті, иә? Мам, мынаны өзіңіз ашып көре салыңыз. Әкел. Видеоны ұстап тұршы. Так, давай. Мама. Қай жерін ашу керек? Мынау астын, иә. Мама, мына шын ақша бар ма? Жоқ. Қане ақшам? Міне, міне. $1. Папаларың несін ақша береді, өз саласың. Жатыр ма? О, кән. Мен пылесосым ғой, пылесос. Ал, қазір көреміз. Так, бұл. Жаңағы болып тұр, Не знаю. Мына. Алёка, сен соны ұстап тұр, или алып кел ашамыз. Сен мына шариктерді кішкене сепсе, Алёка. Шариктарды ма? Қайда себу? Мен кілем бәрін шашатын оның бәрі. Шашсам ба? Давай. Шашсам ба? Вау, кәдімгідей работает. Иә, ма алып тұршы мына. Шашсам ба? Аман бір затты алып көріңдер, мам, мыналар тұр ғой міне. Ух ты! Алёка, шашамыз, давай, әкел. Аман, ойнан, ойнан. Білмеймін, шашам, түсінбедім мен де. А, шашам. А, типа, өйстіп қойсаң, өшіріліп тұрады. А, осыны өйстіп. Болды, Алёка, давай. Кән, мынаның бәрін Шыны жинап қалды. Міне. Дима, мынаны көрсетші, қара қоңыр. Алёка. Давай, алас. Е, тоқта, тоқта, тоқта. Кәне видео бір көрсетейінші. Мен де шашам. Кән. Ух ты, кән видео пылесос сияқты. Алёка, енді комнатаңды тап-таза алып өзің пылесос ұстап жүресің. Мен де. Ух ты, күшті тартып жатыр ғой. Видеода көрініп жатыр ма? Көрініп жатыр. Прям жинап жатыр. Өзі кішкентай ақ пылесос, аялаға арналған.